Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен ерекше пирог дайындайтын боламыз. Дәмінің өзі өте ерекше, көп жерде дайындала бермейді. Менің осы рецептімен жасап көруге кеңес беремін. Сондықтан да каналымнан алыстамай, видеомды соңына дейін қарап, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен 3 жұмыртқамызды ыдысымызға салып аламыз. Енді үстіне 150 грамм қантымызды салып, жақсылап араластырамыз. Миксердің көмегімен араластыруға да болады, бірақ мен венчикпен аппақ болып көпіргенше араластырамын. Неге осындай массада болу қажет. Қант пен жұмыртқаны жақсылап араластырып алғаннан кейін үстіне фанта соғымызды және де сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Енді ұнымыздың үстіне 1 қасық разрыхителімізді қосып, араластырып аламыз. Ұнымызды електің көмегімен осылай елеп отырып салатын боламыз. Ұнымызды бөліп отырып саламыз, әйтпесе тортымыз көтерілмей қалуы мүмкін. Неке біздің тортымыздың массасы дайын болды. Қатты қою да емес, қатты сұйық та емес. Орташа деңгейде болуы қажет. Енді қызып тұрған пеште 180 градуста жарты сағатта пісіріп аламыз. Неге қараңыздар, біздің тортымыз дайын болды. Өте керемет болып көтеріліп шықты. Фантадан пирогты бірінші рет жасап тұрмын. Иісінің өзі өте жағымды болады екен. Толық рецептісін төмендегі описание бөліміне жазып қалдырамын. Алда әлі талай рецепттермен бөлісетін боламын. Сондықтан да каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар.